Жоқ дейді. Қазір су перісі дейді әйелі. Судың жағасында тұрады, мазараттың жанында тұрады. Жын кірген ба, вот сондай бейшара қысы жазы мынандай жерде жатады. Бұның алдында көктемде үйін өзен шайып кетеді ғой. Бұл аман қалып әйтеуір жоғары жақтан салып осындай. Ол жерде де осындай тұғын. Барып көрейік қазір. Болмаса жай. Сумен нан беріп кетейін демем. Бола ма? Нан берейін да нан. Мына итіңіз істемей ма? İtlerin her dinamazsın olur sen iti kalma. Akit tasaydı adamlar akit tasaydı bele oldu. Bele oldu akit tasaydı adamlar. Şey attasaydı atacağım. O var var. Attasaydı koyuyor mu bu meydi? Hangisi köke? Kopacağız zaten. Kopacağız. İlgimiz. Amin. Aman. At istemeyi mi? Hayır. Nerede akit tasaydı? Artık orgası abartasaydı. Şimdi akit tasaydı yani bunu. Biz abartasaydı da orgası olan koydu. Köke siz de davramayısınız mı? Yok. Biz yaksa kömekleşsek. Yok gerek. Qanday kömek gerek sizge? Әкімшіліктен келіп жатыр ма? Негізі келмеймін ма? Вообще. Bilmеймін. Көрген емес, келген емес. Түркістан қаласында тұрамын мен. Мешітте жамағатпын ғой. Асанбай мешітте сіз көріп тұрамын ғой көке. Сосын ба айтып тұрғаным. Сізге жаным ашиды да былай өткен кезде. Ялайчымнан буын ауруым бар, бітірмейсің ал. Қозғалтпайды, буындарым ауырады менің мына жаман. Болмаса көке айту. Буын ауруым бар менің жаман, мыналарды қақтасайын деп. Қой өзің қайтармаңыз. Қой. Жоқ, қайырсы емес, сіз Алла разылық үшін беріп тұрмын. Амандық берсін. Бүгін туған күнім ғой. Жасыңа жас болсын, басыңа бас болсын. Амин. Мында әкеп тастапты обал ғой. Тағы мұшықтарды әкеп тастапты кіші деп. Ялайчым обал. Ана бір шық әйтеуір емізіп жатыр әйтеуір. Кіші деп жүрек. Испана бір нәрсе не қылуға бола ма? Қалай болады өзі? Болады ғой, не қылады бұны? Былай, мен халықтан жинасам, жоқ, керек жоқ. Болады мынау, қайтем оны. Жоқ, негізі да мына жерде сіз мазараттың жанында қорықпайсыз ба? Түнде жындар неғылмай ма? Жын тиіспей ма? Жоқ. Тілерден қорқу керек қой, өлген емес. Бұл жерде жатсыз деймін да, мына жерде мысалы. Ғалым жатыр мынарда. Кім деген? Әбу Бәкір деген ғалым жатыр. Білесің ба? Білем. Қари кісі ғой кісі. Мына перілер соған қорқады екен, оған налог төлеп отырады екен перілер. Мен сол перінің қызы бір балам бар. Періден бір балаңыз бар ма? Перінің қызында бір бала бар. Мен солардан құтылдым, нәрге келіп құтылдым ғой. Осыдан падалап отырмын, шықпай отырардан мен. Әйтсе басталады, әскерін ертіп келеді. Қабілетті қолбасшы, патшаның қызы, қабілетті қолбасшы. Екі кітапты былай екі қояды, математика біреу әдебиет па, екі қолмен екі тақырыпта жазып отырады. Екі адамға екі құлағымен жауап беріп отырады, тыңдап отырып, төрт адам. Екі тақырыпта жазып отырады екі қолменен. Сосын екі құлағымен екі адам тыңдап соған жауап беріп отырады. Есеп шығарып отыр, тағы да бір нені ағып отырады, тағы бір кітап. Перімен қалай? Бұлай әйеліңіз, балаңыз бар болса қалай? Ой арқылы қосыласыз ба? Бала бұлай күлге алмақ туылмайды ма? Адамдарда 100 жылда бір ғалым туылады дейді. Иә. Бұлар соның туылғанын берді дейді. Кейін қыздарын жіберіп, содан тұқым алады дейді. Ана бала әкесін білмеу керек дейді. Ұрып өлтіреді, ұрып жынды қылады дейді. Өз жерінен патша қоймайды, соны патша қылады дейді. Адамдардан тұқым алады дейді. Кәдімгі адамдар сияқты олар. Патшасы бар, оның генералдары бар, советниктері бар, дуэльтерлері бар, әскері бар, маршалы бар жаңағы, маршал армия ол жаңағы, әскердің үстен қарайды жаңағы қызы. Қыз сізге келе ма кәдімгі түнде осы жерге ұйықтап жатқанда келе ма? Бірақ жоламайтын болды. Мына қорқады екен олар. Әбу Бәкірден қорқады екен? Әбу Бәкірден қорқады екен, оған налог төлеп отырады екен. Не төлейді екен налог болғанда, қалай ақша төлей ме екен? Жылда малын айдап өтеді екен ғой, сонда Әбу Бәкір дүниені тәрк еткен адам үйінде тамақ қылмай қалады, сол кезде қарамайды екен ғой. Мынадан қанша болса да ұстап ал дейді екен. Қойларын, сиыр, түйелерін, жылқыларын айдап өтеді. Мынаған қанша керек ұстап ал дейді екен. Сонда Әбу Бәкір қарамайды екен жаңағы. Тәрк еткен адам ғой, оған налог төлеп отырады, қорқады екен. Бізге тиіспе дейді екен жаңағы. Мынаған қанша керек, мынадан ұстап ал дейді екен. Қанша керек болса ал мына бізге тиіспе дейді екен. Одан қорқады екен олар Әбу Бәкірден. Сіз мышық ит не деген соғып алғым мына бәріне қарайсыз ба сіз? Ет әкеліп жүресіз ғой мешіттен? Иә соны. Осы ғана келеді. Мен өзіңіз жейтін еттер ма десем осы. Жоқ ана индаған тамақтасың, мен ет жемеймін, мен асқазаным қорытпайды. Не қыласыз бұларды иттерді? Айтсам ат тастайды обал ғой. Кет ат тастайды, біреуін қалдырмайды мынаны. Ит ататындар ат тастайды. Мына өзіңізге тамақ таппай жүрген кезде итпен ба шықты? Мен тамағым бар, жетеді мен. Пенсия алып жатырмын ғой, мен Құдай асырап жатырмын ғой. Әкімшіліктен қандай көмек беріп тұрады негізі? Мен керек жоқ оның көмегі. Жоқ, жалпы айтып отырмын. Кім есіміңіз кім негізінде? Әбдірахым. Әкеңіздің аты? Сәмет. Кім? Сәмет. Сіз Түркістан кісі емессіз ғой деймін? Осы жерсің ба? Сулақ атаны білесің ба?
Ана Қызылордаға кетіп бара жатқанда ма? ана жолдың жағасына жауғанға несіне. Сунақтарында болды. Сонда туылған мен. Сунақта Былай бала шағаңыз бар ма? Перілерден емес, адамдардан бала шағаңыз. Жоқ, адамдардан жоқ. Үйленбегенсіз ба? Перінің қызында бір бала бар. Жоқ, сол перінің бала қалай пайда болды деп жатқан ғой. Олар қыздарын жіберіп не қылды ғой. Түнде былай ойша ғой былайша бәрі, иә? Жоқ, Живой келе ма? Живой келе ма? Живой тірі келе ма? Кәдімгі адамдар сияқты өмір сүреді ғой перілер. Сонымен кәдімгі былай қосыла бересіз ба? Ерлі зайыпты болып жүре бересіз ба? Ол кәдімгі бала туды ма сонда? Бір бала бар ғой. Соны патша қылады дейді, адамдарда ғалымдарда бір ғалым туылады, соны тұқымалады, соны патша қылады дейді, өз жерінен қоймайды дейді. Оның аты кім ол перінің? Білмеймін, әйтеуір патшаның қызы әйтеуір ол, мұсылман патша. Балаңыздың аты кім? Мен онысын білмеймін. Ұмытып қалдыңыз ба? Көрген жоқ мен оны. Жарықтық. Уәлихан имам танисыз ба? Сол мешітте жамағатпыз ғой? Иә. Намаз оқып тұрасыз, иә? Әйтеуір ұзын таспен келіп тұрасыз ғой? Ол енді Уәлиханды айтамын. Қарғыс сашырап не істеп жүрген білмеймін. Елі болғанда осы жерде. Абайдың кітабы бар ғой, соны оқып көр. Ана қызыл сары простинамен ана кухняңыз екен ғой, иә? Иттің тамақ пісіретін не ғой? Итке тамақ пісіріп бересіз ба? Ой, Алла. Жемейді, етек беремін, ет. Мына жерлер не мынау? Мастерской ма? Солардан. Ой, құтыласың деді. Қайсы? Бұл жерде бір қонысбек деген бір қожа бар тұрмыз, оқиды екен. Мынаны жаса, намазда оқытылсын, құтыласың деді, құтылдым, мынаны жасадым айтып. Бұларға келдім, содан құтылдым ғой. Мынаны жасасаңыз құтыласың деді ма сонда? Не бар бұның ішінде сонда? Теміршімін ғой мен. Теміршісіз ба? Мен теміршімін, дөкмеш болсам мен құя беремін, любойды бегетім, қоршын шейінде шеттерінен темір ертетін бейіс болса болды, мен құя беремін, қолдан батпақтан не жасаймын да, қалып жасаймын да. Аға бедейікті, қай жылғысыз? Мен 60-қа келдім. Мен анамнан бір жас үлкен негіз қайтыс болып кетті, марқұм болып кетті. Анам осы жерде жатыр, мен жиі келіп тұрамын анама. Жұма сайын келіп тұрамын әйтеуір. Сосын сізді көріп тұрғаннан кейін мынаны көріп тұрып, өзі тоқ, көршісі аш, мұсылман, бізден емес деді ғой пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам. Сізді аш деп ойламаймын, бірақ жалпы дұрыстау біз жамағаттан жинап, халықтан жинап, дұрыстау нәрсе үй алсақ сіз тұрасыз ба? Жоқ, керек жоқ. Бармаймын. Перлерді мен пандалап отырмын, Әбу Бәкірді пандалап отырмын. Жоқ, осы жерге бір вагончик па қойып берейік та болмаса? Жоқ, керек жоқ, болады, мына қазып алдым ғой мына. Жоқ, вагончик қай жерде қазып алдыңыз? Мына қазып алдым мынандай. Көрсем бола ма? Көр, яссауи болған. Мына ит тістемей ма? Жоқ, керек жоқ, не мен де ит тістеп болмасын, сіз не қылсаңызшы, қарасаңызшы. Астап жерге түсейін деп. Яссауи сияқты жерге түсем дейді ғой. Мына мастерской екен, ой, керемет екен ғой көке. Ана көке, ана итіңіз тістеп алмасыншы. Мен естігенде трактирде отырып көмір қорқма. Ана итіңіз жаман. Мынау жаман, шақалдың глабар осы ғой мына. Жоқ, бүйтіп жүре беріңіз. Мына глабар осы, мынау глабар. Итке не құйып салдып жүрмейін вакцина. Мынандай жасап алдым ғой, яссауи енді құлшылық. Не ағынан қарасай? Сіз яссауи сияқты болып жүр екенсіз ғой, Жасым алып та келді. Астына қарасай. Түсе берсем бола ма? Көр. Апартта сәйтсем, астайсем, тағы олады. Тамақтан сүзілмесін бұларға. Мына астына яссауи сияқты жерде жатын дейді. Аллаху ла иляха илля хуал хайюл қайюм. لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم به وخلق ما يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء ولا يؤمن ولا علينا مسلم منظر هذه منظر حديث дейді. Мына қандай кітаптар көке? Бір кітаптар тұр ғой астында, шежіре. Жердің астына яссауи баба сияқты жасайын деп жатсыз ба? Химик сияқты болып кетіпсіз ғой, көке, Өрі көрек, ішін кетіп бір қата. Сізге Өрі көрек мәрәні. шипыр албапсыз, исі жақсы өдім шипырдың, бұрынғы нелер ғой. Өрі көрек мәрәні. Әбу Бәкірдің кітабын алып апсыз, Әбу Бәкірдің кітабын алып апсыз деймін да? Әбу Бәкірдің кітабы бар ма, білесің ба? Иә. Әбу Бәкір деген кітап бар, Иә. Соны таба аласың ба кітабын? Көруге болады көке іздеп. Іздеп көруге оқи аласыз ба сіз? Менде бар еді, біреу алып нағмай кетті. Мынау қандай кітап мынау? Бұл не ғой? Пайғамбар туралы ғой.
Eskidi bunu men köp taşlamasam bir çörekte orap. Көму керек, иә, мусорға тастамау керек. Ana bu sudun астында kaldı şuradan kurdu olsa. Өткенде су тасқын болды ғой мына жерде, білесіз ба? Сізді мен ойладым, сізді шайып кеткен жоқ па деп. Қамшысы бар екен. Top burasına tepsi düğünler var. Almatı'ya varsan var koy. Şimkent'te de ülken kallarga varsan var koy. Алла. Біреудің tavuk korasına tünep жүргендер бар. Соған ақша төлеп. Ана садақ па көке? Садақ атасыз ба? Жоқ, әші жасап қойған бұл. Сіздің мынауыңыз кәдімгі эксклюзив қой. Тарихи мұра болып қалайын деп тұр ғой. Тарихи мұра әші бұрынғы дәстүр ғой, дәстүр деген мына. Дәстүр деген журналдар ғой. Ya kitap olsa bana git vereceğim mi? Ebu Bakır Karı деген. Ana uçlarını atıp taşladın birevi. Balдар birevi de atıp taşlayma deyip. Sonuçta kadar uşu var. Бол. Uşu var ana. Охо, бұны өзіңіз істедіңіз ба? Өзüm istedim. Қараңыз, о, керемет. Өзüm Қол istedim. өнері несі бар екен ғой сізде? Қамшы жасап қойдым қамшы. Иә? Көрдің ме қамшы? Қан қамшыны. Ана ілу тұр ғой анау. Ана. Міне, бол. Жоқ ол садақ қой ол. Садақ екен ғой, ой, машалла. Ана тұр ғой анарда. Анау тұр. Мына мен не атасыз көке жалпы? Bir нәрсе атасыз ба? Жоқ сен атпайын. Әшейін істеп қойғам. Кофе алып көр. Охо, мына жын оқитын қамшы ғой анау. Мышық ұратын ғой, жабай мышықты. Жабай мышықты ұратын ғой. Анау бізде Ne hemen kaskırır, ne hemen kaskır. Bana yakın bularsa jabay mışık öylet. Bulay vursa jabay mışık öyleydi. Nereye mışık gelir ama itte talap tasaydı. ит талайтын мышықтар бар ма? Talap tasaydı kısın günü gelir. Жабай мәлім мышықтар ма? Мәл mışık gelir, itte korkak tıkılıp kalır. Kaskır gelse korkmaydı. Қасқыр келе ма бұл жерге? Kezi kemiydi, burun kegen. Kezi kemiydi. Келді ма? Сізге нападение жасамады ма? Yok kedi. Mışık gelse tıkılıp kalır, korkadı mışıktan. Gelse jabılar korkmaydı. Destur degen. Ya yeni kitap ortamağına git bir şey. Болды, иә. Topmasa manarga koyasan da nenin astanlar soldu üstüne ya. Iya. Kemirmen bastırdı. Bu kitap var Ebu Bakır Karı degen. Тола ғой мышықтарыңыздың бәрі, машалла. Obal болып тұр мына бір жерге ал енді. Иә? Айтсам аттастайтын бәрін, біреуін қалдырмайды. Берекелі жер сияқты ғой сіздікі. Мышығыңыз, итіңіз бәрі бір-бірімен міне мынандай болып тұр ма? Берекелі жер екен, машалла. Бұрын ауылда анау неген егіннің басында, огородтың басында осындай істеп қоятын еді ғой, білесіз ба? Қамыстан күлтес. Иә. Иә, сөйтіп келіп шөп жылдыра беретін еді ғой әйтеуір. Қамыстан қар түскенде жатамыз ғой басында. Қамыстан жатам. Қар түскенде жататын тұғым. Мына газыңыз бар екен, ә? Газды өзіңіз көтеріп әкеп апарып жүрсіз ба бұны? Не бар? Арба бар, белсебет бар, алып келем ғой. Белсебетіңіз бар ма? Иә, белсебет бар, арба бар, да жақын емес, біз барамыз, келіп алдық. Так, мына қараңыздар. Бас киімі бар екен. Ya kitap olsa alып келші, ya. Иә, көке. Ebu Bakır Karı degen. ولا الله يغفر عليه العظيم. бәрін не істейді екен, көрші? Бәрін не істейді екен? Айтып тұрған нелеріне ғой, шипірі бар. Құран оқиын ба? Руфля істеп қойыпты. 2 метрден биік ау, иә? Биік 2 метрден. Сразу мына қарай бүйтіп не істейтін болсаңыз, мазарат істей салса болады екен ғой. Bir қатар кіріспені қаптау керек, мынандай дағы батырдан. Түсіп жатыр ма? Тұздалды, түсіп жатыр, жайлап. Сөйтеді ғой енді ол. Жұқа бір қатар немен. Bir қатар кіріспені қаптау керек мынаны. Өміріңіз қызық екен ба, иә, көке? Жағу керек, тамаққа келу керек. Сіздің соткыңыз бар ма? Сотқы жоқ менде. Мен номерін тастап кетейін да? Жазып алсаңызшы, бар ма? Сотқы жоқ менде. Жоқ, если бір нәрсе керек болса, маған хабарласатын. Жоқ, керек жоқ. Жоқ, бір нәрсе. Көрем ғой, Асанбайда көрем ғой. Мені көріп тұрасыз ба? Иә, көрем ғой. Есіңіздемін ба? Мен Иә, білем көріп ғой. тұрмын. Иә, көрем ғой. Алдында әкеммен әкеп тастадым ғой, сіз білесіз ба? Иә. Жарықтық. Тамаққа келу, ертең барып тамаққа келу керек болып тұр бұларға бәле болды. Мына асырай дегенде өзім ит болып кеттім енді. Әскерде өсіп жүргенмін, үкіметтің 6 иті бар. Өзім 2-6 итім бар. Әскерде өсіп жүргенмін тамақтар. Мен жаңа келе салдым аяқ астынан, ондай нәрсе әкеле алмадым көке. Мына жерде құрт бар, су бар, нан бар болды. Мен жаңа аяқ астынан балыққа келе жатқам ғой. Мына жерге балық аулауға келе жатқам. Жаман тамақ болса, жаман черекке салып алып келді мына иттерге.
болды. Анарға неге нелерге төгесі шапшыңға тастан жейді ғой жері. Келерде бір не болса жаңағы. Сізге үйлену керек қой көке. Жоқ, қызықпаймын мен. Дүние тіршілігіне қызықпаймын, мен шығып кеткем. 20 жыл бұрын уақыт пен мезгілдің шеңберінен шығып кеткем. Дүние тіршілігі қызықтырмайды мені. Дүние тіршілігі шығып кеткенсіз ба? Уақыт мезгілдің шеңберінен шығып кеткем. Бәріміз де енді сол дүние тіршілігіне қызығып қаладық қой қарасаңыз. Иә, сондай болып жатыр ғой, дүние тіршілігіне қызығып нағып кетіп жатыр ғой адамдар. Мойындаймыз ғой енді оны. Мойындаймыз ғой дүние тіршілікке. Енді адам соншып жаратқан ғой енді, ол қиын ол. Ол үшін мына қоғамнан нағылуың керек, қоршаған ортаны бұзып шығуың керек, ол мүмкін емес ол. Сіз 5 уақыт оқып жатқан жоқсыз ба мойын, сіз 5 уақыт оқымайсыз? Оған мен шамам келмейді, ауыр шамам келмейді, жатып қаламын. Буын ауруым бар сосын. Қалай шомыласыз, ғұсыл қайтып аласыз? Аналарда су бар ғой, қыстың ана жерде жылы бар, адамдар барып түсіп жатыр, аязда бар. Арабша білесіз ба? Арабша білмеймін, оқи алмаймын. Әкеңіз кім деген кісі болған? Сәмет. Сунақ атаң кімі? Сунақ. Анаңыздың есімі кім? Бибайша. Сунақ атаң. Сізді тани ма жалпы осы жақта Түркістанда жүретініңіз біле ма ауылдағылар? Иә, біледі. Әке-шешеңіз кетіп қалған шығар енді. Иә, қашан қайтыс. Бауырларыңыз бар ма? Бар ғой. Кім деген бауырларыңыз? Інілерім бар ғой, ағам бар. Қарамай ма дейме олар, келмей ма? Хабарласпай. Өздерінің несімен жүр ғой, өздерінің. Кеп тұра ма осы жерге? Кеп тұрады, анда сонда кеп тұрады. Көмектесе ма? Бірақ өз-өзімен. Бір вагон әкелген, оны қайтарып бердім өзіне. Өз сұрап алдым ба қайттан? Жоқ, сатып әкеп берген, бірақ оны қайттан өзіне бердім оны. Керек жоқ, не қыламын, мына қазып алдым, мына. Алдым, керек емес, қайтамын оны. Бір вагон әкеп берген, 7 міне 3 метр. Сондағы 7. Қайтарып, не қыламын оны? Түркістаннан жалпы мен анау постоянно көріп жүремін ғой. Енді ойбай деп мен қырып жойып жақсылық жасап жатырмын деп ойламаймын көке. Просто әйтеуір жамағат болғаннан кейін, мына көлден балық аулап жүргеннен кейін сізге қарай кеп соғып кетіп жатқаным ғой көке. Әйтеуір қолымнан қандай көмек болса сол. Иә, әйтеуір былайша айтқан кезде сізден мін іздеп сын іздеп келіп тұрған жоқпын. Ешқандай сосын қызығамын да мынандай не өмір сүріп жатыр, басқаша ғой өміріңіз. Енді мына нені қоршаған ортаны бұзып шығу қиын olsun, дүниені тәрк ету керек ғой. Енді былайша айтқан кезде дені дұрыс емес па деп ойлап қаласың ғой сосын. Аяғынан тартады, нақтат, болмаса ұрып өлтіреді, қоршаған ортаны бұзып шығу өте қиын ол. Дүниені тәрк етіп ғана бұзып шығасың ол. Оны бұзып шығу деген қиын, аяғынан тартады, қиын ол өте. Бұзып шығу деген қиын қоршаған ортаны. Ол дүние тіршілігі мені қызықтырмайды ол. Сіз өткенде көктемде өзен ба? Тасып бері қарай сіз ортада еді ғой, судың арасына қалып қойдыңыз ғой, иә? Мынаған дейін келді ғой, ана жүзім бар ғой, соған дейін келді ғой. Ана жердегі су тасиды ғой, ортасында қалып қойған ғой нелер же. Сонымен көкем суда қалып қойып, қай жеріңізге шейін су кештіңіз? Су мынарға дейін келді ғой, анау қайда? Сіз қалай су жүзіп шықтыңыз ба? Жоқ, мен намазға кеткем, намаздан келсем басып қапты ғой, су басып қапты ғой. Өліп қалатын едіңіз болсаңыз, иә? Намазға бармағанда мен су астында қалатын, ана құлап наған ғой, ана былай, төбесі құлаған ғой. Өліп қалатын едіңіз, Құдай сақтаған ғой. Намаз сақтап тұр ғой, сізді көрдіңіз ба? Құдай өзі сақтап тұр ғой. Ей, машалла. Мынанда несімен перілер талай өлтіріп кетпек болды, бірақ Құдай сақтап тұр әйтеуір. Соңғы рет мына жерде келді, 2 жыл бұрын келді, бір генералын жіберді. Пері ма? Оларда генерал деген бар ма? Генерал бар. Генерал бар, маршал бар, әскердің үстінен қарайтын. Патшасы бар, өздерін басқаратын. 2 рет ұрды, мынадай дөп пышақпен, осындай пышағы бар екен, 2 рет ұрды. Енді ұйықтап бара жатырмын, келді бүйтіп басып қалды, аяғыма келіп түсуге отырып қалды, тізесімен былайынан ағып. Пышақпен 2 рет ұрды, аямай. Сіз де ұрмадыңыз ба? Батпады бірақ. Жоқ, сіз де ұрмадыңыз ба? Аятел Курсиді оқыңыз келесі жол, көке кесе. Иә, сол Аятел Курсиді оқып содан білесіз ба? Аятел Курсиді айтыңызшы. Білемін ол Аятел Курсиді. Айта аласыз ба екен, айтып беріңізші. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huval hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man zal ladzi yashfa'u indahu illa bi'iذnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Үстіңіз бүйтесіз, қараңыз. Сөйтіп оқисыз қой. Үстіңізге ем саласыз. Бұған еш нәрсе. Кәусар сүресін қосып оқысаң, онда дұшпандарына қараңыз, көке. Ықылас, Фалақ, Нас сүресі бар ғой? Иә. Фатиха сосын. Соны бар ғой, оқи беріңіз. Мынаны 71 рет оқысаңыз, Аятел Курсиді перінің генералы емес, патшасы келсе де сізге зиян тигізе алмайды. 71 рет оқыңыз, патшасы келсе де зиян тигізе алмайды. Сосын Алладан тілеңіз, я Алла, өзің ғана жәрдем бер десеңіз, сіз енді мынау мазараттың қасында жын шайтан болады ғой. Сіз көбірек оқыңыз негізінде Аятел Курсиді, жарайды ма? Мен номерім дәптер қағаз болса жазып алсаңызшы, если бір керек болса, мен Түркістан дейсің, машинамен келе саламын. Көріп жүрмін ғой, мешітте көріп жүрмін ғой. Мешітте көрген бөлек еді. Түнде бір нәрсе керек болып қалады мен.
жазып алсаңшы көке. Жоқ, Сіздің керек. телефоныңызда жоқ, болмаса мені жазып алсай десем. Мотор алғасын неғыламын, мотор алайын. Свет жоқ, менде свет жоқ. Болмаса енді мен өзім халық көмектеспейді әйтеуір өзім көмектесем көке жалпы. Жоқ, керек жоқ. Ешқандай Жоқ. Керек жоқ. өзіміз тоқ болып тұрып, өзіміз әдемі үйде тұрып, жұмсақ төсекте жатып, сіз мынандай жерде жатқанын мен өзім жылағым келіп жатыр да. Жоқ, мен жата беремін қыстың бір көрпеше мен жаттым ғой. Ана далада кірген жоқпын мен. Қыста далада жаттым ғой мен. Аналарыңыздың бәрі жыртылып кетті ғой көке. Şey емес ол. Мен буын ауруынан құтыламай жүрмін ол. Буын ауруы асқадан. Емдетейік та жоқ. дәрігерге апарайын да көке сізді. Керек жоқ. Менікі перілерден ғой ол, не емес ол. Перілер болғанда да енді Перілерден медицинский бір емдетіп көрейік, сосын перілермен күресе бересіз ғой одан кейін. Жоқ, ол перілерден ол медицина көмектесе алмайды. Перілерден менікі. Мынау басыңызға шешкі пайда болды. Сонда бәрін алдырайық. Жоқ, керек жоқ. Менікі перілерден ол. Ешкім кеп тиісіп ұрмай ма сізді? Жоқ, Тиісетіндер жоқ па? жоқ. Алғаштар кіріп кетіп. Жоқ, Бірақ жан жағыңызда адам жоқ қой бірақ. келіп жатқан жоқ. Адам жоқ, мазараттан емес. Перілерден құтылдым, сосын бәрі қашты ғой. Перілерден құтылдым. Жарықтық. Ол дүние тіршілік қызықтырмайды мені. Сізге бір хадис айтайын. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи айтады. Кімде кім Аллаға және ақырет күніне иман келтірсе, көршісін жақсы құрметтесін дейді. Иә. Кімде кім Аллаға және ақырет күніне иман келтірсе, келген қонағына жақсы құрметтесін дейді. Мен сізге қонақ болдым, сіз мені жақсы күттіңіз да. Алла разы болсын көке сізге. Шай қойып жіберейін, шай. Шай қойып жіберейін. Шай ішеміз ба? Шай иә? Шай ішейік та. Қанда отырып шай қазір. Шай қояйын. Есіміңіз кім? Әбдірахым. Есім Ерболат көке. Машалла, Ерболат. Ерболат. Ой, машалла. Көненің көзін көрген кісі екенсіз. Не айтасыз, үндеп айтасыз халыққа? Халыққа мұсылман бол деймін, басқа не деймін? Алланың құлы бол деймін, басқа. Әйтеуір еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Осындай деңгейде өмір сүріп жатыр ғой қазір мынау. О баста айтып кеткен ғой, мұсылман деген аты қалады. Қара халық тәрбиелейтін патша болса, патшаны түзейтін бұл. Құран саған бұл. Осындай шыбыннан төмен деңгейде өмір сүріп жатыр. Шыбын менің мазамды алмайды burada. Шыбын, бірақ бір шыбын мазамды алған емес мен. Көке, сізге Алла разы болсын. Мынау мазарат деймін да. Иә. Мазараттың қасында тұру қорқынышты емес па? Жоқ. Мысалы, мен өзім былайша айтқан кезде қорқатын едім да. Мықты екенсіз қорқылайды. Менің әскеріммен соғыстым ғой, мен бердің әскеріммен соғыстым ғой жаман. Енді қандай көмек керек? Керек жоқ, ешқандай көмек. Көмек керек, көмекті айтсаңыз біз ұрлап берсек соны. Жоқ, керек жоқ көмек. Көмек жоқ, керек жоқ. Енді ақшалай болсын. Жоқ, керек жоқ. Ақша бар дейді ғой, мына пенсия беріп жатыр, болады, керек жоқ. Қайтемін, қанағат керек қой адамға, қанағат. Адамға қанағат керек. Жаңағы айтып жатқан перімен үйлендім дедіңіз ғой көке? Иә, әкесі қосты ғой. Сонымен қосты ма? Әкесінің өзі не ғой? Әкесі патша қосты ғой. Сіздің неше жыл болды сол үйленгеніңізге? Қайда біраз болды, қашан. Одан кейін біраз соңыма түсіп еді ғой. Әскерін жинап келіп соңыма түсіп еді ғой, өлтіріп кетпек болды. Әскерін жинап келіп жаршын жермен нағып. Енді осы жерге келгеннен кейін басылды ғой Әбу Бәкірдің. Иә, осы арғы келгеннен кейін. Бірақ мына бір несен құтыламай қалдым жаман. Bir et geldi aşkazanımı tüsetmeye gitti. Bir et geldi kol ayağımı sındırıp gitti. Aşkazanımı tüsetmeye gitti. Odan gelgen mına buğun ауруға ұшырап кетті. Сүйектерім сырғайдың тұғын. Жын істетіп жатыр ма соны пері ма? Соны қыздар істеп кетті. Не үшін сізге не келе алмайды дедіңіз оны яқа? Қазір келе алмайды, бірақ келеді. Бұрынғыдай не қыламайды да. Тиісемайды ғой. Бұрынғыдай тиісемайды, келеді айналып сонымен кетіп қалады. Нәрді қорқайды Әбу Бәкір. Не деп сөйлейді сізге? Негізі мазарат жақта жын көп болады. Мен де көретін тұғым, мына Ерғали көреді екен ғой. Мен де оны көретін тұғым оларды. Менің жолымда шатыр құрып жататын тұғым мен. 45 жасында естіп жатқан сол кезде олар менің жолымда шатыр құрып жататын тұғын олар. Алла разы болсын. Қазір құтылдым осы жерге, бірақ мына неден құтыламай жатырмын мына. Қолын сындырып алдыңыз ба? Жоқ, мына буын ауруға ұшыратып кетті бірдеңені ақ. Сізге халықтан кең көлемде қаражат жинап берейік та? Жоқ, керек, оны қайтемін, керек жоқ шеңенің. Шеңенің керек жоқ. Жоқ, керек жоқ. Контейнер әкеп ана жерге қойып берсек. Жоқ, керек жоқ ол, керек жоқ. Қайтемін, мынау болады, мына жерде қалады ғой етін. Құлшылық жасайды мына қазып алдында. Яссауи жердің астында. Яссауи баба сияқты құлшылық. Яссауи баба жазған ғой бір нәрсе. Сондай құлшылық жасаймын, керек жоқ ештеңе. Қалады мынау ертең бос тұрады әшейін. Құлшылық жасаймын. Маған тамақ алуға ғана барамын, мен Құдай асырап жатыр ғой мені. Керек жоқ контейнерде, мынауда қалады ертең құлшылық жасаймын. Ішінен бәрі контейнер, андай контейнер ғой, адам өмір сүретін күшті контейнер ғой. Білемін ғой контейнерде. Есі бар. Иә, удобствосы бар. Жаурайсыз ғой. Керек жоқ, жаурамайын. Жаурамайын. Айта бересіз ғой. Құдай өзі жылытады ғой, керек жоқ. жоқ. Мен әкеп берсем сіз тұрмайсыз ба не? Жоқ, керек жоқ. Жоқ, мен әкеп берсем. Жоқ, керек емес. Басқа біреуге бер, басқа үйлерге.
үй таба алмай жүргендер бар ғой ана. Жоқ, сізден мұқтаж адам жоқ қой. Бұл қазір үкімет қатындарға жағдай жасады. Ажыраса береді ғой қатындар қазір. Бұл сіз сияқты қандай біздің тауық кепеде деп айтсақ та не ғой, мынандай жерде тұрып жатқан қатындар бар ма? Айтыңызшы. Тұрмайды ғой, ешкім тұрмайды ғой. Еркегі де тұрмайды, әйелі де тұрмайды. Найға әкесі ешкім келмейді ғой. Болады маған осы қанағат. Иә. Қанағат. Бұдан таппай жүрген адамдар бар ғой. Бұндай да таппай жүргендер бар ғой. Ана Шымкент Алматыға бар, біреудің аяқ киім шешетін жері, соған ақша төлейді. Соған қыстап шығады да. Сондай адамдар бар. Аяқ киім шешетін жері бар ғой, соған түнеп шығады.